Сәлеметсіздер ме, екінші сынып оқушылары, біздің арнаға қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен бірге екінші сынып математикасының 7-ші сабағына шолу жасайтын боламыз. Дайынсыздар ма, балалар? Дайын болсаңыздар, бастайық. Бүгінгі тақырып, яғни алдыңғы сабақта біз өткенді қайталаған болатынбыз. Демек, бүгін жаңа тақырыпты бастаймыз. Жақшалы және жақшасыз өрнектер деп аталады. Біз бұған дейін екі таңбалы сандар туралы өтіп келдік. Және де оларды тек қана бір-бірлерінен алып жүрдік, иә? Енді біз оны одан сайын күрделендіреміз де, жақшалы және жақшасыз өрнектердің не екенін және оларды қалай шығаруға болатынын үйренетін боламыз. Дайын болсаңыздар, бастайық, балалар. Мысалдарды шығарып, адамгершілік құндылықтардың бірін біліп жүр дейді. 10 қосылған 6 деген өрнекті шығаратын болсақ, Т деген әріптің қай жерде қаншасыншы тұратынын көретін боламыз. 10-ға 6 санын қосатын болсақ, бізде 16 шығады, дұрыс па? 7 қосылған 3 азайтылған 9 дейді. 7-ге 3-ті қосамыз, 10, 10-нан 9 алып тастаймыз, 1. Ол қ әрпі. Демек, қ әрпі бізде бірінші тұрады. 16 бізде міне, иә? Одан кейінгі 10 қосылған 8, 18, 18-ден 4 алып тастаймыз. Сонда 14, демек 14 міне, е әрпі. 18-ден 2-ні аламыз, 16, 16-дан 6-ны алып тастасақ 10 қалады. 10 әрпінде р деп жазамыз. 16-дан 10-ды алсақ 6 қалады. 17-ден 5 алсақ 12, ол бізде мінекей М әрпі. Сонда құрмет, балалар, адамгершілік құндылықтардың бірі бізде құрмет екен. Өрнектерді қалай оқиды, мәндерін қалай салыстырады. Жақша ішіндегі 16 азайтылған 2, жақша жабылады, қосылған 3 деген өрнекті біз 16 мен 2 сандарының айырмасына 3-ті қосу деп есептейміз. Және де 16-дан 2 мен 3 сандарының қосындысын азайту. Оларды қалай есептейді екенбіз? Яғни 16 мен 2 сандарының айырмасына 3-ті қосу деген жерде біз 16-дан 2-ні азайтамыз. Яғни жақшаның ішінде тұрғандықтан бірінші соны орындаймыз. 16-дан 2-ні азайтсақ 14 шығады. Енді 14-ке 3-ті қосамыз. Сонда 17. 16 мен 2 сандарының айырмасына 3-ті қосқанда 17 шығады. Келесі 16-дан 2 мен 3 сандарының қосындысын азайту өрнегінде өзің тап дейді. Бұл жерде 2 мен 3-ті қосамыз 5, енді 16 сандан 5-ті азайтамыз, сонда 11. Демек, 16-дан 2 мен 3 сандарының қосындысын азайтқанда 11 шығады. Енді олардың мәндерін қалай салыстырады дейді. Біреуінде 17 шықты, екіншісінде 11 шықты. 17 үлкен 11-ден. Я, балалар? Не болмаса, міне. Келесі амалдардың орындалу ретін анықта. Өрнектерді оқы, мәндерін тап. 10-нан 5 пен 1 сандарының қосындысын алғанда қанша шығады екен? Бірінші, амалдардың орындалу ретін анықтауымыз керек. Яғни жақшаның ішіндегі 5 қосу 1, бірінші орындалады. 6 шығады. Енді 10-нан біз алып тастаймыз керек. Екінші амал ретінде 6-ны, сонда 4 қалады. Келесі 50 мен 20 сандарының қосындысынан 60-ты алып тастаймыз. Демек 50-ге 20-ны бірінші қосып аламыз. 70 шығады, 70-ден 60-ты азайтамыз, 10 шығады. Мен мына жерге жаздым, әрқайсының орындалу ретін, амалдардың ретіне, яғни бірінші жақшаны үші шығарамыз, одан кейін барып, одан кейінгі амалды шығарамыз. Мысалғы 9-дан 10 мен 3 сандарының азайтынысын алып тастау керек болған кезде біз 10-дан 3-ті бірінші алып аламыз, 7 шығады, одан кейін 9-дан 7-ні азайтамыз, сонда 2 шығады. Келесі 10-нан 8 мен 1 сандарын қосындысын алу керек болған жағдайда бірінші жақшаны үшін орындаймыз, 9 шығады. 10-нан 9 алып тастасақ 1 қалады.
Келесі 17-ден 4 пен 3 сандарының қосындысын алғанда 10 шығады. Орнына тиісті амалдар таңбасын қой. 5, 3 және 2 сандардың белгілі бір минус немесе плюс таңбаларын қойғанда міне мәндер осы мәндер шығу керек. Бірінші көрейік. 5 минус 3 дейік. Сонда бізде 2 шығады. Екі. Екіге біз екіні қосқан кезде 4 шығады. Келесі 7-ден 2-ні азайтамыз, 5 шығады. 5-тен 5 алып тастаймыз, 0 шығады. 10-нан 1-ді азайтамыз, 9. 9-ға 1-ді қоссамыз, қайтадан 10 шығады. 10-нан 7-ні алып тастаймыз, 3. 3-ге 6-ны қоссамыз, 9. Келесі 5-ші есеп есепті шығар. Диқаншылардың құрметіне арналған концертке 15 қыз және одан 4-еуі кем ұл қатысты. Концертке неше ұл қатысты? Берілген жаздым. Қыз 15, ұл белгісіз, бірақ қыздардан 4-еуі кем, иә? Енді бұл жерде табу үшін ұлдардың санын 15-тен 4-ті азайтамыз. Сонда 11 шығады. Демек, концертке 11 ұл қатысқан. Өрнектердің мәнін тап. 8-ден 9 және 5 сандарының айырмасын алып тастауымыз керек. Бірінші амал 9-дан 5 азайту 4. 8-ден 4 азайтатын болсақ, екінші амал ретінде 4 шығады. Келесі 15 пен 2 сандарының қосындысынан 4 алып тастаймыз. Сонда 15 пен 2-ні қосып аламыз. 17, 17-ден 4 азайтсақ 13 шығады. 19 пен 5 сандарының айырмасына 2 санын қосқанда 16 шығады. Келесі ойлан тап, заңдылықты тауып, бос жақтарды толтыр дейді. 3, 5, 35, 53, 33, 55 деген бізде үлгі ретінде көрсетілген. Соған қарап біз келесі сандардың заңдылықтарын тауымыз керек. Және де бос жақтарды толтырамыз. 3 тұр, 5 тұр. Одан кейін 35 тұр. Не байқаймыз? 3 пен 5 қосылған 35 сан шыққан. Яғни 3 санынан 5-ті жалғаған, иә? Екеуін бірге қоятын болсақ, міне 35 шықты. Енді келесіде 53. 3 пен 5-тің орнын ауыстырған, сонда бізде 53. Келесі 33. Осы сандардың ішінен мына 3-ті, яғни мына бірінші 3-ті өз-өзіне қайталаған. Сонда 33. Келесі бізде мына екінші сан 55. Оны қайтадан 2 рет жазған. То есть сонда 25. Осындай заңдылық бізде балалар. Енді 4 пен 9 сандары. Бұл жерде демек бізде 49 болады. 4 пен 9-ды бірге қоямыз. Келесі де 9 пен 4-тің орнына ауыстырамыз. 94 болады. Одан кейін 4-ті жазамыз, қасына 4-ті қоямыз, 44. Келесіде 9-ды жазамыз, қасына 9-ды қоямыз, 99. Енді келесі бізде 75 саны тұр. Бұл жерде енді 2-ке бөлеміз. Сонда 7 және 5. Келесіде 5 пен 7-ні орнына ауыстыруымыз керек, сонда 57 болады. 7-ні 2 рет қайталаймыз. 77, 5-ті жазамыз 2 рет. 55. Мінекей. Келесі, енді біздің сабағымыз аяқталған екен балалар. Егер де тапсырмаларды түсінген болсаңыздар балалар, подписация батырмасын басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаймыз. Назарларыңыз үшін рахмет балалар, көріскенше сау болыңыздар.